Assalamu alaikum. Kunun ahmetli uaqiya hamde jaŋalıklar men efirde xabar. Dastlab bağdarlamamızın qısqaça mazmunu haqqında. Балаларды қолдап-қуатлау жәмиетлік фонды тарапынан науқаслығы болған айрым балаларға бейпіл операциялар өткерілді. Бір қатар тәжірибелі шпакерлер ұсындай науқаслығы бар кішкенелерімізге бір әлем қуаныш анамет батырды. Қарақалпақстан боксы тарихында 17 жылдықтан әбістен соң және бір Азия чемпионлығының алтын медалі қолға кіргізілді. Реформалардың нәтижесі мәхәллелер мысалында. Реформалардың әмелдегі нәтижесін бүгін біз санат мәкәм бұқаралар жиыны мысалында көреміз. Осы һәм басқа да репортажлар бүгінгі бағдарламамыздан орын алған. Инсан қадыры үшін. Бүгін елімізде әмелге асырылып отырған реформалардың мазмұнына айланған бұл сүрен негізінде мемлекетімізде жасаушы әрбір инсанның тұрмысын абат ету, машқалаларына шешім табу арқылы келешекке болған сенімін бекемлеуде игілікті мақсаттар жамленген. Тікелей президентіміздің басламасы менен енгізілген жаңа лауазымдар, хәкім жәрдемшілері, жастар жетекшілері бәршесі ауыл һәм мәхәллелерде жасаушы бұқаралар менен тікелей ислесуде өз белсенділігін көрсетіп басылады. Бағдарламамыздан орын алған нәубеттегі репортажымызда хәкім жәрдемшісі емесе жастар жетекшісінің жұмысы ақында емес, бәлкім Қоңырат районындағы Апуай бір мәхәлленің бүгінгі тұрмысы ақында сөз етпекшіміз. Мәхәллелердің абатлығы, ішкі жолдардың оңлануы, сонымен бірге электр энергиясының тартылуы һәм газ тарманының жетіп келуіменен ғана емес, ал су жерде жасап отырған инсанлардың кеуіл абатлығыменен ғана бүтін болады. Әлбетте, инсан қашан өзін бақытлы сезеді, өзінің белгілі бір кәсіпке ие болса, шаңырағына дарамат келтірсе, жәмиетке пайдасын тигізсе, әлбетте ол бақытлы болады. Бүгін мемлекетімізде әмелге асырылып отырған кең көлемді саясаттан көзделген бірден-бір мақсатты әйне осы негізінде. Барлық күштер бүгін әйне осы бағдарға қаратылған. Біз бүгін тұрған орын Қоңырат районының санат мәкән бұқаралар жиыны аймағы. Бұл жерде де халықтың бәндлігін тәмелеу, оларға мүнәсіп тұрмыс шариатын жаратып беру бағдарында нәтижелі жұмыслар әмелге асырмақта. Демек, реформалардың әмелдегі нәтижесін бүгін біз санат мәкән бұқаралар жиыны мысалында көреміз. Санат мәкән бұқаралар жиынының ұлыма жер майданы 275 гектар. 670 қожалық, сондан 785 шаңырақ бар. Жәмі халқының саны 3634-ті құрайды. Машқала һәм шешім. Бүгін мемлекетіміз саясатының басты объекті. Инсанлардың машқалаларын анықлау һәм оларға шешім табуда енгізілген жаңа механизм алдын ешбір дүния тәжірибесінде болмаған. Сектор басшылары, хәкім жәрдемшілері һәм жастар жетекшілері. Бұл трилогияның жұмысына назар салатын болсақ, тікелей шаңырақтардағы әрбір бұқараның мәселесі мемлекеттік ітібарда екенін аңлаймыз. Біз сөз етіп отырған санат мәкән бұқаралар жиын аймағында жасаушы адамдардың тұрмысындағы реал өзгерістерге назар салатын болсақ, бәршемізге мәлім болған бәндлік мәселесінің ұнамды шешім тауып отырғандығына куә боламыз. Мәселен, жеңілдетілген кредит дикарында аймақта бір қанша бұқара өз іспілерімен жұмысларын бастаған. Сонымен бірге шаруашылықты рауаждандыру мақсатында да жаратылған имканиятлардан пайдаланған бұқаралар да бар. Әкім жәрдемшісі келіп, осындай шаруашылықты рауаждандыру деп маған бір тәклиф берді, осындай қой ал, шаруашылықты рауаждандыр деп. Соның несі білен, мен құлат жеңілдетілген кредит алдым, 32 миллион. 18 бас қой берді. Қазір бір ай дауымында бағып жатырмын. 2 қой мазы қозылады. Енді қалғандары да боаз. Енді туайын деп тұрды. Құдай қаласа келешекте бір мақсатымыз шаруашылықты кеңейтіп, үлкейтіп, халыққа бір көшкі өнімдерін жеткізіп беру. Аймақтағы көп жылдардан берілі бос тұрған бұл имарат өз іспілерменлігін бастау тілегін білдірген жасқа берілді. Сондай ақ жастарға жаратылып отырған мүмкіншіліктерді нәтижелі пайдаланған іспілермен коммерциялық банктен жеңілдетілген кредит алып, құрылыста кең пайдаланылып отырған шлакоблок слеп шығаруды жолға қойды. Жеңілдетілген кредитті үнемелі пайдаланып 33 миллион кредит алдым. Одан шлакоблок аппараттарын іскінелерін қазірде жайластырып, 4 баланы жұмыспен қамтамасыз етіп отырмын. Қазірде аппаратымыз енді 500-600-ді қазір күніге шығартырмыз тас. Бұған енді халықта әстен-әстен енді халық үйрен кеатыр неке. Осы әмкәнелер жарат беріп отқан неке, өзіміздің президентімізге
Мыңнан мың рахмет. Соның менен бирге Макан пухаралары жыйында Хаял кызлар бандлыгын тәмүлөгө де айрыкча этибар каратылган. Бүгүнкү күндө тигүүчүлүккө кызыгуучулугу болгон Хаял кызлар үчүн окуу курслары шөлкөлмөстөлгөн. Бул жерде заманагой тигүү машиналарында ислеу усулдары тажрибелүү өнөрмөнтөлөр тарабынан үйрөтүлмөктө. Канегелердин айтуунча, окууда бүткөргөн Хаял кызларга арналуу сертификатлар берилди. Бул аркылуу алар тигүү карханаларына жумушка кирүү һәм өзлөрүнүн исплерменликлерин басылуу мүмкүнчүлүктөрүн берди. Этибарлысы коммерциялык банктер тарабынан да мындай Хаял кызларга тигүү машина ларын алуу үчүн жеңилдетилген кредитлер ажыратылды. Мен өзүм алдын үйдө ишсиз отургандым. 4-чү сектор рахбарыятыга мурожаат кылгандым. Өзүм тикүүчүлүккө кызыкышым себепле şu yerге окушка жазылдым. Энди 1 ай болду окуяпбыз, 3 айлык окуу курсуда. Келгисиде имтиязлык кредит алып, şu кызыкышым тикүүчүлүк кесибим боюнча кредит алып özüm bentligim hem özüm yokşagan 3-4 kızlarını tih aşıp kızlar bilen birgelikte işeş niyet kette. Hakim Zerdin Selim'in birgelikte üyümeyi yürüp, her bir uygu şanırağa kırıp, hatlardan götkerip, hazır vaxta bazı toluk şakildendirilgen, şu bazı asas 4 tayfaga bölüngen, birinci, ikinci, üçüncü kategoriyaga bölüp, taqlap bastayın turdu. Kim tämilenge jardenge mutaj bukaralar sosyal jattan kollap kuatlo maksatindegi so sosyal dapterler engilgen. Hoş, bul bağdar da aymakta jumuştar kanday. Mahallamız aymağında engizilgen ayiler dapteri, jasar dapteri, temir dapteri degi bukaralar menen her biri menen şuğulanıp, olar sosyal kollap kuatlo bağdarında şu temir dapteri turgan bukaralarımız menen tese kabarap turmuz, biriktirilgen tadbirkarlarımız menen vaktinde üyünün kabarı alıp, tiyisi şaratlarını üyrenip, bir kegen, kolumuzdan kegen zerrimleri de berip durmuz. Hazır bugün günde mahallamızda temir daptırı 4 şanarı kalgan, biri birinci grupa nagranı, biri ikinci grupa nagranı, ekeu satçalık zerrimge mütaj şanarıklar bu bize bulanadı. Bir şanarı, balaktan nagran balasını tarabiyala batıptı, solarga özümüzden kolumuzdan kegen ımkan derecesinde zerrimler berip durmuz. Memleketin tarafından berip atkan zerrimlerim var, mahalle tarafından berip atkan zerrimlerimiz var. Hem tadbikarlarımız var, kol aşık, sahabat tadbikarlarımızdan hesabından şularga öz zerrimiz berip alıp kiyatırmız. Şimdi aylardan dapterinde may ayında bazıga kirtip bastanadı, 71 ayıl zinden ötkerilgen, hatlap tolu ötkerildi. Jaslar dapterinde 53 jasımız kiruu nesinde turuptu, platformasında hazır jaslardın balansını şekillendirip atırıptı. Jaslar boyunca jetekşimiz hem şu her konu azanda köşeni aylanıp üyüme kirip bazı şakildin bazı nesinde birge işlesip atırmız. Şimdi kelecekte planlarımız var. Aymağımızda jaslar merkezi aşılığı gerek, şu jaslar merkezi kurulup kuruluş jumuştary devam etip atıp kelecekte oşu jıldın akırına deyin şu sentyabr, oktyabrlerge şu imaratın pisip jaslar merkezi aşılat degen ümittemiz. Бул кандай имканиятларды берет ашылса? Жасар марказы ашылса, ол жерде енді компьютер сауаттылығын сартараш ханымен шұғылданатын һәм өзің қалай бойынша оқиман деген жасларды, әйелдерді шу жерде оқытып, келешекке өзінің işleyen bağlara boyunca bərin oxutup onalmış şeşitlik ümitdemiz. Alıp barılatıran reformalarımızın nəticəsində bərinin burun məhəllələrdə sezilir deyilə də hürmetli prezidentimiz. Osu köz xarastan alıp qarağanda bugün hər bir aymaqda, hər bir məhəllə həm avulda yüzbəri atıqan özgərislər tek qana infrastruktura yamasa abadanlaştıruda emes. Adamların turmusunda öz səulelenuunu tappaqta. Bul bolsa əlbette tanlanğan joldın, baslağan islerdin qanchele durus ekenliginin derek beredi. Балаларды қолдап-қуаттау жәмиетлік қоры, кем тәмиленген шаңырақлардың перзентлері, бағушысынан айырылған, майыпылығы болған һәм ауыр кеселіктен қиналып отырған балаларды емлеу, оларға білім алуы, үй-жай менен тәмиленуі, кәсіп өнер иелеу үшін жақыннан жәрдем беруде көмекші. Сөзіміздің тастығын қордың балаларға қуаныш жойбар шеңберінде алып барып отырған қайырлы істерінде көру мүмкін. Перзент инсан үшін бейбаға ана. Оның бүгубар күлкісі, саламат өмірі, ата-ана үшін үлкен бақыт. Егер де оның саламатлығында қандай да машқала болса, сол уақытлары оған жәрдем қолын соза алмасаң, бұндан ауыры болмаса керек. Балаларды қолдап-қуаттау жәмиетлік фонды
науқаслығы болған кішкенелердің дәртіне дарман, кеселігіне шыпа болып отырды. Фонтон қауындерлігінде Ташкент қаласынан келген бірқатар тәжірибелі шыпакерлер ұсындай науқаслығы бар кішкенелерімізге бір әлем қуаныш ынам етіп отырды. Яғни қолап-қуатлауған бұтаж майыпылғы болған кішкенелерімізге бейпул операцияларды алып барып отырды. Кісті мақсатты келгенімізді, асосий мақсат бұл mahalli shifokorlarni sog'liqni saqlash tizimidagi mahalli shifokorlarni darajasini ko'paytirish, ularga master-klass operatsiyalarni o'tkazib, yuqori saviyadagi operatsiyalar xirurgik jarayonlarni ko'rsatish va ikkinchisi bu yerdagi mehribonlik uylarida temir daftarga tushgan bemorlar va shu bilan birgalikda kam ta'minlangan bemorlar bor. Ularda sharoit yo'q. Markaz joylarga yoki Toshkent shahriga bor operatsiya qilishga. Shuning uchun bizni Toshkentdagi eng yirik shifoxonalarda ishlayotgan saviyasi juda yuqori bo'lgan, yuqori malakali shifokorlarni o'zimiz bilan olib kelib, ular bilan birgalikda bu yerda shu operatsiyani o'tkazishni rejalashtirdik. Bu hozirgi tashabbusimizning asosiy homiysi bu bolalarni qo'llab-quvvatlash jamg'armasi bo'lib, bu yilgi biz shunday tashriflarni 10 tasini rejalashtirdik va birinchi tashrifimizni biz Nukusdan boshladik. Sababi Nukusda juda ham shu operatsiyalarga muhtoj bo'lgan bolalar ko'pligini inobatga olgan holda. Dastlab qanigilar respublikamizning turli aymoqlaridan farzandlarining kasalligini shifo izlab kelgan ota-onalarning yuz dene tuma ham arttirilgan anomaliya, kuyovdan keyingi kontrakturalar, lor ag'zalari patologiyasi bilan og'rigan 200dan aslan bolalarda meditsinalik tekshiruvdan o'tkazdi. Sondayoq bepul konsultatsiyalar berdi. Operatsiyaga mutaj deb topilgan bog'ushdan ayrilgan mayiplig'i bo'lgan temir daftarda tizimda turgan bolalarga bepul operatsiya amaliyotlari boshlab yuborildi. Bu qanigalari kelib bizlarda operatsiya o'tkazilgandan o'zimizdagi ordinator shifokorlar master-klass o'tkazib atibdi, solarda kerakli tajribalarni arttirmoqda. Operatsiyalar eng yuqori darajadagi mikroskop, endoskop orqali amalga oshirilmoqda. O'zimizning shifokorlar ulardan tajriba almasib, ertaga kelajakda o'zimizning qanigalarimiz ham shunday yuqori texnologiyali operatsiyalarni o'zimizda ishlatish imkoniyati bo'ladi. Хожеле районы тұрғыны Гүлзада Балтабаеваның үшінші перзенті тума аномалия, яғни халық тілінде қоян жырық болып туылған. Бізлерді де ойлай туғылар бар екен. Мемлекетіміз ғамқорлығы нәтижесінде мен сияқлы ләшсіз жағдайдағы аналардың дәртіне дәрман табылып атыр. Енді менің де перзентім басқалар сияқлы жәмиетте өзін емін еркін сезіп, әрекеттете алады деп келешекке үмітпенен қараған замаласымыздың қуанышына шерік болдық. Үшінші перзентім тума қоян жырықпенен туылды. Құдайға шүкір халқылар жақсы. Мен оны көргізбеген докторым апармаған жерім қалмады. Біреуіне барсам әзір болмайды деді. Біреуіне барсам біздерде ондай істеу шәретім жоқ деді. Енді кеше телефонларға хабар келді. Сонда Ташкенттен келатырды. Балаларға қайырқұмлық шөлкен естілген екен. Соған келді, Құдайға шүкір енді баланды операцияға алып кетті. Жақсы болып шығып кетті деген үмітте мен ол жақтың докторлары да баланды дым жақсы болып шығарып береміз. Өз қатарларындай болып, күліп ойнап кетеді деп, маған үміт беріп жатыр Ташкенттің докторларына. Көп-көп рахметлер айтамын, үкіметімізге де рахмет, осындай шарайт жаратып беріп қойғандарына. Егер мен өзім баратын болғанымда, оған менің шарайтымда тура келмесе де, оған көп ақша керек. Ол ақша әзір біздерде болмай тұр гәптің арасы. Үкіметімізге мыңдаған рахмет. Hozirda bo'layotgan operatsiyamiz ham quloq tug'ma anomaliyasi bemorimizning tashqi eshituv yo'li nuqsoni bilan tug'ilgan va unga biz bir vaqtning o'zida eshitishni tiklash va eshitishni rekonstruksiya qilish jarrohlik amaliyoti o'tkazib hozir bajarmoqdamiz. Va bu yerdagi eng katta maqsadimizdan biri bu mahalliy shifokorlar bilan malaka almashish. Ya'ni yuqori darajada yuqori texnologik operatsiyalarni o'tkazishni maqsad qilib qo'yganmiz. Toshkentlik maman qanigilar bilan olib borilayotgan operatsiyalarda jirg'ilikli shifokorlar tajriba almashuv imkoniyatiga da ega bo'ldi. Sondayoq Qoraqalpog'iston meditsina institutining klinik ordinatorlarini plastik xirurgiya bo'yicha shiberlik saboqlari o'tildi. Meditsinaning rivojlanuvi inson salomatligi yo'lida eng ahamiyatli kuchga ega. Tarovda yangicha bosqichga olib chiqish maqsadida qabul etilgan hujjatlar, unamli boshlamalar o'zining natijasini bermoqda. Бұны болса, сіз бенен біз әмелге асырылып отырған істерде тереңнен аңлап, сезініп атырмыз. Демек, бүгін 30-дан астам шаңырақтың балаларына қуаныш ынам етілді.
Nöbahar kadem koydu ana jurtumuzga. Bul pasıldın kırıp keluü tabiatta özgeşe özgerslerde payda etip, atrap aymakta jañalanu, jasaru jüzüge keledi. Tabiattın bul kubulsları neşe dәуірлерден beri davam etip jatırgan bolsa, jaña kün mänisin anlatuşu Nauruz bayramında bul pasıl menen sıbaylas. Bahardın kutlu kademi menen ana diyarımızga kırıp keletugun tarihi kadriyatlarımızdı özünde jämleген Nauruz bayramı elimiz boylap keng türde belgiленеді. Быйыл да бул байрам тамашалары пайтақтымызда кадри Kadriyatlar, örpadetler hem jaslar seyli süreniminen basılanıp kettik. Paytaxtımızdağı Nöbahar Makan Buharalar Jiyini. Birinci sektorga tiyisli bul aymaqta Makan Buharalar Jiyinları Buharaları jämlesuinde ulustıñ ullı künü Nauruz bayramı belgilendi. Hawa rayının sal ayazlı boluwuna qaramastan hämme ulustıñ ullı künin belgilewge jämlesti. Äsiresi aymaq jaslar arasında türlü milli sport oyunları, eski buyumlar, milli kiyimler, milli tağamlar, milli kol öneri körgizbeleri orun aldı. Eski kadriyatlarımızın saklanuında ahmeti juharı bolğan bul Nauruz bayramında ata babalarımız, bugünkü nurani atalarımız, balalıq dәуірлерінде oynağan şüllük, patbelik oyunları jaslarımızda ayrıqşa täsir qaldırdı. Bul milli sport oyunları özümüzde de qızıqışlıq oyattı. Mine özleriniz körüp turganıñızday Nöbahar Makan Buharalar jıyınında Nauruz bayramı ülken köterinkilik ruhta äsiresе jaslardıñ sport oyunları menen kızıqlı bolıp davam etmekte. Äsiresе bul jerde her kıylı milli sport oyunlarının atkarılığı bizlerde ülken kızıqışlıq oyattı. Mine usu oyun hakkında oyun alıp atkan milli oyunlar hakkında söhbetleşmekşimiz. Bizde hazır diqqatımızda tartkan närse bul şüllük oyunu boldı. Osu şüllük oyunu ne üşin oynaladı? Bunun bir insan şun paydalı tarepleri ne de? Den sağlığına hem mına ölçüp sanau degen matematik jağınan da paydalı Karakalpak halkının milli oyunları. Kadiri neşe jüzlegen jıllık bunun tarihi var öz aldına. İzlensen anık. Endi siz şüllük oyunu oynagansız ba? Şüllük oyunu oynadım men o. Şüllük oynadım, lenk oynadım, kaşarman oynadım. Izdegi avlatqa misalğa jet keru kerek qo biz vazifamız sol. Endi bar ballarga aytıp jürgen jerde nasihatlayman. Minde körüp atırıp biz qızıqışlıq men şüllük oyunu oynap atırsa men özim biraq şüllük oyunu bilmeymen de. Siz qayaqtan üyrengensiz bul oyun haqqında biletin qo meniz? Ya men bilmeynem biraq menin papam maga üyretken. Aldıngı Nauruzda üyretip edi. Sodan beri azır geliyim oynap kiyatıraman. Arasında bolsa da oynap turaman. Jaqsı oyun ba bu? Ha, jaqsı qızıq. Hem şakkanlık gerek bu oyunga. Өкпе кинені ұмытып, кеулерді кеулерге жақылластырушы Nauruz айамына кең жәмиетшілік вәкілдері жәм болды. Хәм жиналғандарға жақсы тілектерін білдірді. Халқымыздың һәр бір күнінің Nauruz болуын тілеп, байрам көргізбесін тамашалады. Ұшты болды әулетті құсия, ақтар арман аязы құсия. Дерегім білмес еш құсия, бір мезгілгейе қарарым жоға. Karagalpağımızın milliyle boğan bu kurak önemenşiligin menen men 20 yıldan beri şuğullanaman. Akip oturgan maksetim kızlardın körüp hazır misal kızıq batırdı. Şakırt tayarlaysız be, üretesiz be barsaq dep tayarlayman şakırt. Halkımızın neşe jıllık tarihi, dasturları, milli kadriyatları saklanan Nauruz bayramı. Bul ayamının her jılı ken kulümde ötkerluğunun ahmeti de sonda atababalarımızdan kiyatırgan miraslarımızda jaslarga, kelişek avlatlarga jetkeru bolup tabladı. Bayram ilajında Jaslar İsler Agentliği Nukus Xalalıq bölümü hem birinci sektor aymağındağı Makan Buharalar Jiyinları Jaslar Jetekşileri belsendilik kursetti. Maksiyet bul bayram arxalı jaslardın milli kadriyatlarımızda ulğulauğa bolğan kızıqışlığın arttırudan ibarat. Körkem öner şeberleri atkarğan yoşlu qosıqlar bayramğa jinalğanlarga hoş keyfiyat bağışladı. Barlıq mümin musulmanlar için muqaddes dinimizdeki en ahmetli ibadatlardan biri bul umra ziyaratı. Bütkül dünya yüzüne tarqalğan pandemiya sebeple bir neşe jıl davamında jerleslerimizdin bul sünnet amelde orılau mümkünçülügü bolmadı. Hazır bolsa epidemiologiyalı jağday biraz turaqlasqan esap qalıp elimizde umra saparına ruxsat berildi. Osu jıldın 5 mart sanesinde Qarağalpaqstanlı 51 buhara Saudi Arabistanına qaray jol alğan edi. Mineki aradan bir neşe kün uaqt ötüp jerles Jerleslerimiz elimizge qaytıp keldi. Olar Nukus xalqaralıq aeroportında keng jämiyetçilik tarapından kütüp alındı. Allah Taala Kur'an-ı Kerim'de hacı hem umranı toluq orınlan dedi.
Сондай-ак умра ибадаты үчүн үлкен сабаплар дарежелер уәди етилген. Солуктан да бәршие мусулман халыклары имканияты жеткенче бул амилдерди орнулауга урунады. Глобал пандемиядан соң мамлекетимиздеги дәслепки делегация мынеки бернеше күн давамда Сауди Арабстанның Мадина һәм Мекке қалаларында болып, умра зияратын орынлап елімізге қайтып келді. Мадинада болып кине Меккеге бардык. Бу якта 8 күн болдук, жүдө жаксы, жаксы күтүп алды, гүлдөр менен күтүп алды. Сондай намазданы вактында уктук, Куран Каримди окуп жаттык. Подаркалар берип жиберди биздерге китептен, сондай неган ушулар. Рахмет. Мусулмандар дарасынын рахбарларга катта миннатдарчылык билдиребиз. Biz hiç kandayı yolda kinalış görmedik. Avtobuslar hem vakit muhayya. Medine şehrindeki 5 yıldızlı mekmanxanada bulduk. Bu yerde mekmanxana yatak çaylarımız juda hem şaraitli. Hem ben nersa muhayya. Avukat tamamdan hem juda yakşı az avukatlar bilen temillengen. Nuks Xalqaralık Aeroportunda umra ziyaratından kelgen jerleslerimiz keng jemetçilik tarapından kutup alındı. Jasu ülkenler safar davamında jaratılgan şariatlar hakkında ayrıqşa atap ötti. Öz tasirleri menen bölüştü. Со барган жерлерimizde елimiz, халқымыз үшін дуалар қылдық. Дуалар қылып, халқымыз амандық болғай, дарямызда су мол болғай, теңізіміз тезірек толғай, жұртымыз тыныштық болғай деп тілектер тіледік. Құдайға мен қатты шүкір, һәммеміз сау-саламат қайттық елімізге. Президентімізге мен қатты рахметлер айтамыз. Осында имканиятларды біз халқымыз үшін Müslümanlar üçün jaratıp bergeni üçün. Paygamberimiz öz hadisinde umra umrağa şekemge bolgan katilerge kaffarat dep bayan etken. Bärşe mümin Müslümanlar üçün ülken savaplarga yersu hem günahlerden paklenu mümkünçülügün beretuğun ibadatty orunlauga memleketimiz tarapinen jaratılıp atırgan şariatlar albette dawamlı. Өткен 2021 жылы республикамыз аймағында жүз берген жинаятшылық жағдайы талқыланып көрілгенде, алдаушылық һәм коррупция менен байланысты жинаятлардың саны көп екені анықланды. Һәм бұл өз кезегінде жәмиетте бұл үлеттің келіп шығу жағдайлары терең үйренілуін талап етеді. Бастысы, бұндай жинаятлардың жүз беруінде көпшілік жағдайда жәбіркешілердің де құқық сауатының төмен болып, жинаятшылар үшін өздері қолай жағдай жаратып бергенлігін көруі мүмкін. Қарақалпақстан Республикасы прокуратурасы һәм басқа да құқық қорғау ұйымдары тарапынан бұл бағдардағы жинаятлардың алдын алу, тергеу һәм суд тарапынан жауапкершілігін тәмінленуіне қаратылып, қатарлажылар әмелге асырылды. Пухара өзінің жинаи шерігімен біргелікте, пухалардың біріне өзінің тиісті орындардағы таныстары арқылы, оның сырт елде жоғары оқу орнында оқып отырған танысын Өзбекстан Республикасы аймағындағы жоғары оқу орындарының біріне өткеріп беруді уәде етіп, қызмет есесіне 83 мың ақш долларын сұраған. Оқу қорғау органдары қызметкерлері тарапынан өткерілген оператив ляж нәтижесінде 2021 жылы 20 сентябрь күні Бируни районы аймағындағы жәмиетлік ауқатлану орындарының бірі алдында пухара арза есінен көп мұқдардағы пұлларды алып отырған пайтында іркіледі. Бұл бойынша Өзбекстан Республикасы Жинаят кодексінің арнаулы статьялары мен жинаятлы іс қозғатылып, тергеу істері жұмақланғаннан соң жинаятлы іс көріп шығу үшін сотқа жіберіледі. Жинаят істері бойынша Бируни район сотының 2022 жылы 5 январ күнгі үкімімен сотталушы Өзбекстан Республикасы Жинаят кодексінің 25/168 статьясы 4-ші бөлім абанды менен hem de 25-28-211 статьясы 3-ші бөлімі абандыменен айтылды деп табылып, тайынланған жазалар Жинаят кодексінің 59 статьясы тәртібінде қысман қосылып, базалық есаплау мұғдарының 55 есесі мұғдарында, яғни 14.850.000 сом жарима жазасы тайынланды. Алдаушылардың көпшілік жағдайда қолданатын ұсылы бұл өзгенің сеніміне кіріп, қандай да мүдәжілікке байланысты мәселені пұл есесіне тез уақыт аралығында шешімін табатылығына байланысты уәде ету. Таңлан мүмкіншілігін шетілеп өтіп, өз мақсатіне алдаушы уәде еткен жолменен жеткісі келеді. Судланушылар алдын ала жинаи тіл біріктіріп, топар болып, өзгенің мүлкін қолға кіргізу ниетін көздеп, көплеген бұқаралардың сеніміне кіріп, алдау жолымен нобайдарамат топлау жолына түскен. Көпшілік жағдайда жинаи топар құрылыс жұмыстарымен шұғылатын жауапкершілігі шекленген жәмиетлерді тауып алып, қандай да құрылыс жұмыстарына байланысы таңлау саудаларының таныстары арқылы алып беретінлігін уәде етіп, қызмет есесін белгілеп келген. Мәселен, 2021 жылы Луски Гуэссіз жауапкершілігі шекленген жәмиетіне таңлау саудаларында таныстары бар екенін айтып, жәмиетке канал қазу істерін алып беруді уәде етіп, бұның есесіне сұраған 15 мың ақш долларының 10 мың ақш долларын 2021 жылы 15 апрель күні Нөкс қаласы саяхатшылар көшесі 10-жай алдында
алдаушылык жолу менен колго киргизген. Ушундай тахлиттеги жинаяттарын давам этип, жинаяй топар курулуш мекемелеринин бирине Карагалпакстан Республикасы аймагынан курулуш кам оңлоо жумуштарын алып баруу үчүн тендер аркылуу курулуш объектлерине ажыратылган сумманын 8% эсесине курулуш объектин алып берүүдө убада этип, соңунан аванс сыпатында 5000 АШ долларын алып отурган пайтында укук коргоо органдары тарабынан иркилген. Ушул кам башка да жинаяй аракеттери үчүн жинаяй топар Өзбекстан Республикасы жинаяй кодексинин арналуу статьялары менен жоопкерчиликке тартылып, тергөө жумуштары жумакталгандан соң жинаяттык иш карап чыгуу үчүн сутка өткөрүлдү. Жинаяттык иштер боюнча Тактакөпүр район судунун 2021 жыл 13 декабрь күнгө өкүмү менен Аймурзаев Өзбекстан Республикасы жинаяттык кодексинин 25 аркалуу 168 статьясы 3-чү бөлүмү Б банды жана 168 статьясы 4-чү бөлүмү А банды менен айыптуу деп табылып, оган жинаят кодексинин 57 статьясы колдонулуп, тайынланган жазалар жинаят кодексинин 59 статьясы 3-чү бөлүмү тартибинде кысман кошулуп, үзүл кесил базалык эсептөө муктарынын 105 эсеси муктарында 25 миллион 725 миң сом муктарында жарыма жазасы тайынланды. Сондай ак суд күн менен Сейтимбетов Өзбекстан Республикасы жинаят кодексинин 168 статьясы 4-чү бөлүмү А банды менен айыптуу деп табылып, оган жинаят кодексинин 57 статьясы колдонулуп, базалык эсептөө муктарынын 100 эсеси, ягъни 24 миллион 500 миң сом муктарында жарыма жазасы тайынланды. Жогоруда атап өткөнүбүздөй, айрым түрдөгү жинаяттардын келип чыгууна һәм алар себепле билип билмей пухалардын кандай да дәрежеде жабыркешке айланууна өзлери айыплы болот. Өзүбүзгө һәм өзгөлөргө ташууш келтиретин жагдайдын шетлеп өтүүнө укуктук билимдерибиздин асырылууна этибар бергенибиз һәм уәделерге сенүүдөн алдын ар кандай маалыматты тиешелүү органдар аркылуу текшерип көргөнүбүз пайдасыз болмайды. Бизде азырчы ушулар эле, алдында ар дайымкыдай хабар айкындагы маалымат менен таансың жана жаңы хабарлар менен көрүшкөнчө сау, саламат бол. Карагалпакстан хабар айынын бакылоо урайынын бизге берген маалыматына караганда 18 март күнү республикабыз аймагында аба алагат булуттуу болуп, жаун жаууу күтүлмөйдү. Арка шыгыс тараптан секундуна 8-13 метр тездигинде самал эсет. Үстүрт тегиздигинде абанын температурасы түнкү убактылары 7-12 градус суук, күндүз 3 градус сууктан 2 градус атрапында жылуу болот. Мойна, Коңуратан, Бозатау районунда түндө 2-7 градус атрапында суук, күндүз 5 градуска чейин жылуу болот. Калкой, Шоманай, Кожоле районунда түндө 1-6 градус суук, күндүз 1-6 градус жылуу. Тагытас, Кегели һәм Нөкс районунда абанын температурасы түндө 1-6 градус атрапында суук, күндүз 1-6 градус жылуу болот. Тактакөпүр, Караөзек, Шымбай районунда түнкү убактылары 2-7 градус суук, күндүз 5 градуска чейин жылуу болот күтүлөт. Амудария, Бирүни, Эл-Кала һәм Төрткүл районунда түндө 5 градуска чейин суук, күндүз 2-7 градус жылуу болот. Нөкс қаласында түнкү убактылары 3-5 градус атрапында суук, күндүз 2-4 градус жылуу болот.